Сәлем, достар, сендермен бірге Елхан. Бүгін біз Mount Owned 2 Big City Online ойнайтын боламыз. Бұл екінші сериясы. Біз алдыңғы бөлімде миссиялар орнына ақша тапқанбыз. Ода мен бір 200 мыңға ғана ақша таптым. Ал мен видео түсірмей тұрып 50 мыңдай таптым. Қазір біз алдыңғы бөлімде айтқандай, мына Lexus'ты алатын боламыз. Қаяқта Lexus? Ебать, Lexus алайын деп тұрмын мен, да ну. Қаяққа кетіп қалдық? Қырғырға. Міне. Ал, достар. Кеттік. Let's go. Алдық, достар, міне. Міне, бұны алдық. Сосын өзгертіп тастау керек бұны, қарап. Цвет настроения синий. Там ақша жетпейді. Неме тұра? О, о, красавчик, машина алдық. Красавица болады енді, достар, міне, мен көлікті алдым. Міне, енді мына жақтан шығады екен. Мен бомбырдың өмірін түсірдім, енді бомбырдың екінші сериясының өзінде уже біз байып кеттік. Достар, енді осылай болады. Бомбырдың өмірі қайтты ғой вообще. Біз бұны өтіп болған жоқпыз, бізде Прадо сондай бар ғой. Биг машиналар аламыз біз. Қазір Nissan бар, Альмера. Ол 2018. Бұрында Прадо джиптермен жүретінмін ғой. Жүретінбіз ғой дегенде. И дерзкий екен бұл машина, азақ кездеседі, көп адам ала бермейді бұл машина. Бұл машинаны ебать қой, деген жыртайын. Ебать, алдын тартамын осындай немене. Немене. Ал біз кеттік. Достар, бүгінгі серияда біз тағы да 100 пал, ой, 100 деппін ғой мен. 4 жұлдызшаны толтырамыз деп ойласаңыздар, қателестіңіздер деген сөз. Ой, өтіп кетемін десем, қата қалдық қой. Достар, бүгін біз тауға шығатын боламыз, достар. Иә, иә, тауға. Достар, біз тауға. Мен өзім ойладым, бұл бомждың бәрі Майнкрафт түсіре бере ме деп ойладым да. Монтаундтан түсірме түсірген түсірге түсіргім келіп көрді. Сөйтіп, міне, енді оны жаңадан бастырып алдым да, енді бомж. Мынаны гаражға барып қой, жабылды. Жүгіреміз, жүгіреміз, ары бері қыдырамыз. Ары ары бері деп. Үй, котик, мына қайтадан ашып қойыпты. Мына машина где деп. Бесеу 18, 25 сразу дейді. Кете бер. Эй, менің машинам. Эй, принцесса. Эй, без стресса. Это твой любимый холм, никому тебя нет. Эй, принцесса. Эй, без стресса деп өлең айтамыз. Достар, енді каналға жазылып, лайк баса, енді осыған 4 лайк жиналса, мен осы өмірдің үшінші сериясын түсіретін боламын. Достар, енді мен баяғыдан бері тауға шыға беретінмін ғой. Соның жартысын жаттап, өйтіп барамыз әйтеуір. Даже өйтіп барамыз да, әйтеуір, білмеймін, ұмытып қалдым. Өйтіп барамыз, дияқтармен жүреміз. Иә, иә, вот. Мына құм жолдармен жүреміз, жүреміз, жүреміз. Мына тауға бүйтіп, ой, бүйтіп жерге шығуға болады. Сөйтіп шығамыз әйтеуір. Барамыз да. Вот, достар, түсініп алдым. Ой. Кеттік. Let's go. Достар, ебать. Смело лайк басып жібереміз ғой осыған енді, достар. Деп ұшып баратсың. Крутой пацанчики. Кәме музыка қосып қоймаса, мен музыка қосып қойшы. Машинаны неге қойып қояйын. Парковка. Так, достар, кәме музыка қосып қоямын. Жоқ, музыка қосып қояйын, короче. Музыка қоспай қояйын. Қызықсыз әйтпесе. Ебать, 10 минутта жетеміз ба тауға деп ойлап тұрмын. Енді 10 минутта жету енді қайдам. Ей, көтіне тықтым ғой мынаны, ё-моё, ана китайский екен. Сразу вампир түсіп қалды ананікі. Ал вампир түсті ма, алдынан кетіп бара, менікі түсті ме? Жоқ, менікі түскен. Түскен жоқ. Менікі түсті. Артқысы түсті ме сонда? Уиху. Ойбай, мынау деген менікі китайский екен ғой. What the fuck? Да ну, Гүлбану, не істедім мен, е? Да ну, ешектің өні деген, е, мә. Ой, сука, мә. Мына машина қара. Мынау да менің не машина ғой, типа. Да ну, мына вообще китайский. Үш-төрт ат жерген аз өлді. Қаштым. Давай. Давай, давай. Гитара. Бля, кеттім. Бұл енді бұл милицияларда нервқа тиіп кетеді деймін да. Ойбай, бля, қаяққа түстім. Мә, жынды кетеді ана бері. О, біреуін соғасың, одан барады, ұшады, ана жаққа түседі. И анаған бірақ соғасың да пере салады. Достар, ебать, 10 минутта жетеміз ба тауға? Достар, білмеймін енді, 10 минутта жетемін деп ойлаймын, енді 10-15 минутта жетіп қалармын. А, басайық біз тау өлі, мен таудың өз жанына жақындап қалдым ғой. Мен жетіп аламын той. 10 минут болмай тұрып жетіп алайын деп тұрмын мен что-то. Осының іш жағында екен, көре салайыншы. Мә, кайф қой мынаның. Бұл қанша екен, е, мына жақта? Лексус, Лексус. Ой, бұл Лексус емес мынау ғой. Қандай бұл? А, Range Rover. Range Rover. Жоқ, қымбат қой Range Rover. Қанша? 9850 мың ба, 950 мың ба? Ақша дейді, ебать. Бұл ақшаны табасың ба? Бұл, достар, бұл российский GTA ғой бұл, достар. Американың GTA-сы, GTA 5 бұл американский GTA. Ой, бұл российский GTA ғой, российский GTA. Бірақ бұны японецтер шығарған ба, бұны ішінде орысша да бар, ағылшынша да бар. Тек қана қазақша жоқ. Японецтер емес енді бұны шығарған, енді бір американецтер, бірақ орысша білулері. Ой, американецтер шығарса, американецтардың жартысы олар не біледі қазақша. Білемін қанша. Ей, тоқта, ей, тоқта. Қарайсың, қайтып, қайтып, қайтып. Мә, міне, мә, осының артынан қарасаң, міне, бля, мен түсіп бара жатыр екенмін. Супер. Сыка. Нам сык деп тұр ғой, типа. Типа мастегі жігіттеріміздің господасын. Мынаның сақалы бар ғой, да? А, жоқ, сақал емес, не ғой? Маска. Мә, безді ғой. Мен қолай ма десем. GTA-да да безуші еді ғой, GTA-да. Да, ну, өскен лазым ғой, дерзкий ғой мынау. Роль деген гонканың алдыңнан бір шығып, бüm өткізсең, ә? Мә, достар. Мынау ма? А, жоқ, бұл да уазик. Опасность чуть-чуть. О, не, Нива дейді. Нива. Лада седан, баклажан деп мына жақтан секіріп кетсең, ә? Мына Ниваны мініп алып қашамын ғой деймін. Мерседес, так, мына бір ашып болып отыр. Мына жақтарда міне, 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 мынаның. Е, мынау таза китайский машина ғой. Тоқташы. Қандай қандай машина өзі? Сразу сынды ғой. Достар, енді мен мынаған қанша неде жеттім? Бір 4-5 минутта жеттім мынаған. Бір тұрғандай, иә. Түсе. Мә, мынау түспейді ғой вообще. Никак түспейді. А түсе, түсе, басым тигізіп көрейін. Менің нивам жетпей бірақ. Түс, түс, давай. Давай, давай, түс. Түсе, мә, бәсе, түседі ғой. Сөйтіп қойсаң түсіп қойды деймін де. Аферист болады да, е, қой, түсіріп алғансың ғой. Мына жақта білмейсің, е, мынау қаяқтан шықты? Е, мынау е, бағана китайский Мерседес қаяқта кетіп қалдым уже. Мә, жылдам ғой. Е, ой, мынау қаяқтан шықты тағы? Көрген жоқ сияқты мынаны. Е, мына қанша жылдардан келе жатқанша. Өле, мына жақта митца жүр. Мен іздеп қалмаңдар, е, мынау митца, өле, анау жайлап кетіп бара жатыр еді ғой. Қаяққа кетіп қалды анау? Да, ну, е, мынау бұл природа. Қаяққа кетіп қалды анау? Бәрі әйтпесе. Да, ну, Гүлбану. Уже тұрматайын деп жатыр. Достар, ана Мерседес қаяқта? Ну, Гүлбану. Осы құлай береді осының қасында. Ойбай, қатты қалып қалайын дегенсің ғой. Суғарымын не істедім мен? Ойбай, ойбай. Айта алмай қалдым оны. Ойбай, мен. Үстіне бәрі қызық да. Ой, опа, мен. Мына Мерседес қаяқта вообще? Жоқ болып кетті Мерседес. Обалдеть, просто енді таба алмайсың. Ебанат. Қаяққа кетіп қалыпты? Мен мына жақта павлин бар еді ғой. Картадан көрейінші. Мынаның қасында еді ғой. Опа, бастаған екен ғой. Да ну. Ничего не понял я. Что мы как всплыли? О, ладно. Тигр, өзім үйіме барамын мен, да ну. Чё-то я. Или болмаса ол үйде бомба болуы мүмкін. Қайдан білесің, бандиттер отыратын шығар ол жақта. Кіре салысымен пық-пық деп өйлі, мен асып кетіппін ғой мен айтамын. Сол оп-оп Феррари машина. Емес пе ана осы үй ғой. Мынау қайда қалып тұр? Қай жағынан кіріп кеттім мен вообще? Дұрыс кірдім бе мен? Бұл үйге келмегенім көп болды ғой, содан ұмытып қалғансың ғой, аяқтан кіреді. Да, ну, шынымен ұмытып қалғанмын. Мына жақтан кіреді екен ғой. Е, мынау менің досым отыр ғой. Е, мынау менің вообще менің машинам. Ойбай, сәлеметсіз бе? Кім екен? Е, бұл біздің үйге кет бар, больница ма кет? Ал болды, болды. Ойбай, кешіріңіз тәте. Ой, көргенсіздер біреудің үйіне кіріп алады да. Ойбай, менің үйім емес ғой. Біле. Өйтпейді. Е, жоқ, менің үйім гараж беремін. Өйтпейді. Бір этаж бойынша үй осының қасында. Или мына жақтан емес па? Да, мынау емес па менің үйім? Е, мынау ғой менің үйім. Иә, осы менің үйім. Осы, ё-моё, мен бұл үйді әрең таптым ғой. Осы ғой, осы өйстіп қоршалып тұратын бәрі жері. Достар, енді сіздерге бір нәрсе айтайын. Осы үйде мен сіздерге бір нәрсе айтамын. Ал енді осы үйге келіппіз енді, достар. Енді пока, пока, чао! Сіздермен болған Елхан. Былай тез айта салдым деп айтайын ба? Былайша пранк деп айтасың. Достар, аманда жүздескенше! Достар, осымен енді біздің видео аяғына жетті. Достар, енді сіздермен болған мен, Елхан. Назарларыңызға рахмет. Енді пока, пока, чао!